Қызылорда телеарнасының тікелей эфирінде өзек жарды хабары армысыздар. Студиямыздың бүгінгі қонағымен таныс болыңыздар. Қазақстан Республикасының адам құқықтары жөніндегі уәкілдің облыс бойынша өкілі Дәурен Шәріпбаев. Қадірменді көрермен, біз әдеттегідей тікелей эфирде жұмыс жасаймыз. Сондықтан студия қонағына қояр сауалдарыңыз болса, дәл қазірден бастап бізбен байланысқа шыға аласыздар. Сондай-ақ сіздерді осы экранның төменгі жағында көрсетілген QR-код арқылы біздің Telegram каналымызға өтіп, сауалнамаға қатысуға шақырамыз. Сауалдарыңыз болса, осында комментарийге қалдырсаңыздар да болады. Дәурен Сақтапбергенұлы, студиямызға қош келдіңіз. Саламатсыз ба, рахмет. Жалпы тәуелсіз, зайырлы мемлекеттің ең басты капиталы ол адам. Ал адам өмірінің мәнді, мағыналы, маңызды болуы ол оның құқығының сақталуымен ерекшеленеді. Солай ғой? Дұрыс. Енді алайда өкінішке орай, бүгінгі қоғамда және кей жағдайларда адам құқығының тапталып жататын кездері, фактілері кездесіп жатады. Осы орайда президент былтыр адам құқықтары жөніндегі уәкіл туралы конституциялық заңға қол қойды. Міне, биыл осы облыста адам құқықтары жөніндегі уәкілдің өкілі ретінде өзіңіз тағайындалдыңыз. Қазір міне осы қызметте бірталай жұмыстарды атқарып жүргеніңізді біз білеміз. Бүгін мына біз телекөрермендер алдында осы төңіректе біраз ақпарат берсек деп сізді шақырып отырмыз. Жалпы алдымен анықтап алайықшы, адам құқықтары жөніндегі уәкіл ол кім? Оның қызметіне не кіреді? Сіздер кімге есеп бересіздер? Осы жөнінде ақпарат берсеңіз. Саламатсыздар, құрметті көрермендер. Сұрағыңыз өте орынды. Сұрағыңызға рахмет. Жаңа өзіңіз атап өткендей, бізде Қазақстан Республикасы президенті Қазақстан Республикасы адамдар құқықтары туралы конституциялық заңға қол қойылды 5-қараша 2021 жылы. Содан бастап біз мына қаңтардан бастап жұмысқа кірістік. Енді заңның 7-ші бабында адам құқықтары уәкілдің құзыреті жазылып кеткен, айтып кеткен. Ол жерде енді 21 құзырет кіреді. Оның бәрін толық айтпай ақ қояйын, тек маңыздысын ғана тоқталып кетейін. Ең маңыздылары бұл адамның және азаматтың бұзылған құқықтары мен бостандықтарын қалпына келтіру. Қазақстан Республикасының нормативтік құқықтар актілерін жетілдіру, адам мен азаматтардың құқықтары мен бостандықтарын көтермелеу және ілгерілеу, халықтық құқықтық ағартуға жәрдемдесу. Сонымен қатар жаңағы келіп түскен шағымдарды қарау. Осы шағымдарды қарау кезінде уәкіл өз конституциялық заңға сәйкес, егер адам құқығы бұзылған туралы фактілер анықталса, онда осы мемлекеттік органға немесе лауазым тұлғаға адам құқығын бұзуға жол берген соларға ұсыным беріледі. Ол ұсынымды жаңағы лауазым тұлға болсын, мемлекеттік орган болсын, 15 жұмыс күн ішінде қарап жауап беруге міндетті. Ең маңызды біздің жаңа құзыретімізге кіретін осы. Енді екінші сұрағыңыз бойынша кімге есеп береді? Уәкіл өз қызметін құзыретін атқарған кезде ешкімге тәуелсіз, ешкімге есеп бермейді, тек қана бір жылына бір рет мемлекет басшысына ғана осы Қазақстан Республикасында адамдар құқықтары қалай сақталып жатыр, қандай туындап жатқан мәселелер бар, басқа мемлекеттік органдар адамдар құқықтарын қорғау жағынан қандай жұмыс атқарып жатқаны туралы баяндама береді. Сөйтіп конституциялық заңда жазылады. Яғни адам құқықтары жөніндегі уәкілдің қызметінің бұл конституциялық заң арқылы айқындалуы бұл сіздерге бір үлкен мүмкіндіктерге жол ашып отырады, иә? Солай ғой. Дұрыс айтасыз. Егер мынау Қазақстанда адам құқықтары туралы институт қашан пайда болды деп қарайтын болсақ, ең бірінші 19-шы 2002 жылы президенттің жарлығымен адам құқықтары туралы уәкіл пайда болған Қазақстанда. Алайда 19 жыл бойы бұл уәкілдің өзін арнайы заңы болмаған. Тек қана президент жарлығымен ғана жұмыс жасап келген. Содан 2021 жылы мемлекет басшысының тапсырмасымен 29 желтоқсанда адамдар құқықтары туралы заң қабылданған. Уәкіл туралы заң қабылданған. Бірақ ол заң конституциялық заң мәртебесі болған жоқ. Сол себептен әлсіздеу болды. Иә, конституциялық заң мәртебесі болған жоқ. Заң болды, бірақ мәртебе конституциялық заң мәртебесі болған жоқ. Сол себептен мемлекет басшысының тікелей тапсырмасымен мынау білесіздер 22 жылы болған 5-ші маусымда болған референдумда осы конституцияға өзгерістер халық қолдап 77%-ға сәйкес және ата заңымыздың 83-те 1-бабына өзгерістер енгізіп
Қазақстан Республикасы адам құқықтары туралы, уәкіл туралы бап пайда болды. Оған, яғни оған конституциялық мәртебе берілді. Адам құқықтарының өкілге. Соған сәйкес 5 қараша 2022 жылы конституциялық заң қабылданды. Осы конституциялық заңда толықтай жаңағы адам құқықтарын қорғау үшін уәкілге өкілеттік берілді. Жаңағыдай міндетті түрде бұрынғыдай емес, біріншіден ол тәуелсіз ешкімге бағынбайтын туралы жазылды. Одан кейін өзінің қызметін атқаратын кезде ешқандай жаңағы жауапкершілікке тартылмайтын туралы көрсетілді. Одан кейін жаңағы арнайы жабық мекемелерге бару туралы құқық пайда болды. Ол бұрында болатын, бірақ бұл жолы жаңағыдай барған кезде сол жерде отырған адамдармен жеке сөйлесуге, бейнетаспа жазып алуға. Және де сол сөйлескен әңгімелерді ешкім басқа құқықтық қорғау органдары оны тыңдауға құқығы жоқ. Ол жаңағы конфиденциалды түрде барып сөйлесуге құқық пайда нақты жазылып кетті. Енді яғни сіздердің құзыреттеріңіз кеңейіп отыр. Кеңейді. Конституциялық заң арқасында кеңейді. Яғни уәкіл бұл арнаулы әлеуметтік қызметтерге және мынау қылмыстық атқару жүйе мекемелеріне де тікелей кіріп өздеріңіздің тексерулеріңізді жүргізе аласыздар, иә? Бара аласыз. Өйткені көрдіңіз бе, ешкім бұл жабық мекемелерге тек қана арнайы құқық қорғау органдары ғана бара алады ғой. Сонымен қатар сондай адам құқықтары уәкілге де сондай құқық берілді. Жабық орындарға. Ол бірақ осы тексерулер, бар бақылау сіздерде жоспарлы түрде жүзеге асырылады ма? Жоқ әлде мысалы тұрғынның арыз шағымына орай сіздер кез келген сәтте ескертусіз бара аласыздар ма? Біз соның маңыздысы сол ескертусіз бару. Ескертусіз бару. Кез келген кезде ескертусіз бара аламыз. Сонымен қатар жаңа арыз шағым болса, сол арыз шағымды мен сәйкес солай да баруға болады. Сондықтан осыны арнайы жабық мекемелерге. Түсінікті. Қадірменді көрермен, естеріңізге салайын. Бүгін біздің студиямыздың қонағы Қазақстан Республикасының адам құқықтары жөніндегі уәкілдің облыс бойынша өкілі Дәурен Шәріпбаев. Студия қонағына қояр сауалдарыңыз болса, дәл қазірден бастап бізбен байланысқа шыға аласыздар. Және міне QR код арқылы біздің Telegram каналымызға өтіп, сауалнамаға қатысуды шақырамыз. Бұл жерде өз құқығыңызды қорғай аласыз ба деген сауал тасталған. Иә, жоқ, немесе құқығымды қорғау мүмкін емес десеңіздер, осында белгі қойып кетсеңіздер болады. Енді мынадай сауал өзіңізге. Жалпы жаңағы тексерулер айтып отырсыз. Кез келген мезетте барып, яғни жаңа атқару, қылмыстық атқару жүйесі мекемелеріне болсын, әлеуметтік қызмет көрсететін мекемелерге болсын, барып тексерулер жүргізе аласыздар. Енді осы аралық, мына 5 ай өтті, иә? Осы өздеріңіздің қызметтеріңіздің жүргізіле бастағанына, осы аралықта қанша тексерулер жүргізілді? Және ол бойынша қандай бір фактілерге көз жеткіздіңіздер? Рахмет сұрағыңызға. Бұл енді бізде заңға сәйкес, конституциялық заңға сәйкес біз тексеру деп аталмайды. Біз ол бару. Бару. Посещение. Барып, барған мекемеге барып, кез келген жаңағы мекемелерге барған кезде, адам құқығы бұзылды деген мекемеге барған кезде, барып қарап, адам құқығыны бұзылып жатқан фактілер анықталса, сол фактілерге анықтау қорытындысы бойынша біз жаңа ұсыным береміз. Тиісті өкілетті органға ұсыным береміз. Сол ұсынымдарды ол мекемелер қарап, жаңа 15 жұмыс күн ішінде жауап беруге міндетті. Ол конституциялық заңда жазылған. Енді атап айтып кетсем, жылдың басынан бастап мен 18 мекемеге бару ұйымдастырылыпты. Жаңағы 18 мекеменің ішінде 13-ші бізде жаңағы управление білім басқармасы дейді ғой. Соған қатысты жаңағы арнайы мектеп интернаттар бар, сол балалар үйі бар. Яғни жаңағы кәмелет жасқа толмаған балалар өз өзі құқықтарын қорғай алмайтын мекемелер болды. Ол жерге мен жалғыз барған жоқпын. Бізде білесіздер, Қызылорда облысында балалар құқықтары жөніндегі уәкіл бар, Ұзақбаева Жапырақ Бегенбайқызы. Сол кісімен арнайы бірге барып жүрдік. Сол мысалы айтып кететін болсақ, мекемелерге барған кезде мысал ретінде жастар үйі бар, белгілі жасөспірімдер, ол жаңағы балалар үйінен шығып 16 жастан 23 жасқа дейін сол үйде тұрған. Сол үйге барған, сол жаңағы мекемеге барып қараған кезде мен бір анықтаған, көз жетіп анықтаған бір фактіміз, сол балаларға, мысалы үкіметтің асырауында ғой ол балалар, сол балаларға күніне тамағы мен жаңағы киіміне деп үкімет
tamak ben kimin oruna akşadı kompensasyon verdik. Akşadı. Sonda bir balaga 1104 tenge. 1104 tengeden. Ол бір айда бір ақ рет беріледі ғой. Ол бір ақ рет берілетін 1000 жоқ 1104 теңге есебінен 30 күнге 33 мың теңге. То есть ай сайын 33 мың теңгеден беріп отырады. 33 мың теңгеден беріп отырады. Сонда ол балалар айтады, жаңағы жетім балалар ғой енді. Бізге бұл енді олар стипендия алады. Колледждардан, колледжде оқитын балалар стипендия алады, бірақ 33 мың теңге емес, біз жаңағы тамақ пен киімімізге жетпейді. Стипендиямыздан бөлек 33 мың теңге үкімет беретін жетпейді. Біз жаңағы кредит аламыз, осыны өте алмай қаламыз деп айтқандықтан мекеме басшысынан сұраймыз ғой. Мынау 1104 теңге бір балаға деп, бір күнге деп қайда есеп қайдан келді? Неге осылай есептелген? Расчеті бар ма десек, ол кісі айтады, білмеймін, 18-ші жылы осылай тағайындалған. 2018 жылы. Содан бастап өзгерген жоқ дейді. Енді сұраймыз, сіз енді мекеме басшысы ретінде ұсыныс жасадыңыз ба жоғары жаққа? Ол кісілер сізге жауап беріп, бермей отыр ма ақша? Не себеп десек, ол кісі айтады, жоқ, енді ауызша алып отырмыз дейді. Ұсыныс бұл кісілер тарапынан болмаған. Сонда айлықтары бұл кісілердің жаңағы мекемеде істейтін қызметкерлердің осы 3 жылдың ішінде ғана айлықтары 52%-ға өскен. А балалардың жаңағы 1104 теңгесі 2018 жылдан бастап көтерілмеген. Мен бір мысал ретінде айтып кетейін. Бізде жаңағы арнайы мекемеде мынау иттерге күзететін иттерге күніне тамағына 1195 теңге береді екенбіз. Сонда біз жаңағы жетім балаларға тамағына итке арналған ақшадан аз беріп отырғанбыз. Осы туралы облыстық әкімшілікке ұсыныс жасалып, сол ұсыныс дұрыс қаралып, жаңа 33 мың теңге 57 мың теңгеден көтеріп берді. Қазір 57 мың теңге айына болар алып отыр. Сол мекемеде тағы да бір қарайтын фактіге келетін болсақ, 2019 жылдан бастап сол мекемедегі тұратын баланың аты жөнін айтпай қояйын, жаңағы асыраушы ешкімі жоқ, эпилепсиямен ауырады екен. Сол баламен сөйлескен кезде ол айтады, мен күніне 4 мезгіл құлақ болам. Жаңағы учетта тұрған, жаңағы поликлиникада тұрған беретін дәрілер кейде жетпей қалады. Ол тегін берілетін дәрілер жетпей қалады. Сол кезде сол дәрілерді өзім ақшама сатып аламын. Бірақ мына 33 мың теңге нарықтан алып жатырмын, 40 мың деген стипендиям, жаңағы дәріме 55 мың теңге ақшам кетіп қалады айына. Мен инвалидность неге алмағанын білмеймін дейді. Содан кейін сол туралы мәселені көтеріп ұсыныстар берсек, 10 мамыр күні сол балаға жаңағы 3-ші топты мүгедектік алып бердік. Ол 2019 жылдан бастап алатын бала. Яғни бұл мекеме басшылары өте бейжай, бұл мәселеге өте бейжай қарап. Поликлиникадағы жаңағы дәрігер ол нетпеген жолдамаған комиссияға бұл мекеменің басшылары да бейжай қараған. Соның кесірінен мысалы сол бала 2019 жылынан бастап эпилепсиямен ауыр жүрген бала жаңағы мүгедекке шыға алмайған. Ол енді несі әке шешесі жоқ, өзінің құқын өзі қорғай алмайды, білмейді, солай болу керек шығартып. Бұған дейінгі алуға тиіс оның бір қаражаты өндіріледі ме? Жоқ, өндірілмейді. Мүгедектігі тек қана сол берілген күннен бастап есептеледі ғой. Сондықтан сондай да мәселе болды. Сол мекемеде тағы да бір қыз, колледжде оқитын қыз 28 мың теңге ғана стипендия алып жүрмін дейді, қасындағылар 40 мың теңге де алады дейді. Неге екенін білмеймін дейді. Сол жазған арқасында ол бала да қазір жаңағы теңесті 38 мың теңге емес, ол өсті. Сонда жаңағы былай қарасаңыздар, бізде облыс көлемінде облыс басшылығы ақшаны бөлігінде бөліп жатыр. Мына мекемелер, арнайы мекемелерге, балалар жататын мекемелерге, интернаттарға ақша бөлініп жатыр. Бірақ бізде өкінішке орай сол ақшаны пайдалану жағынан жаңағы соны жұмыс жасайтын адамдардан қателіктер кетіп жатыр да. Бақылау жоқ болып қалады. Мысалы қанша мекемеге, арнайы мекемелерге, балалар жататын мекемелерге барған кезде біздің бір анықтағанымыз мынау тамақ жағынан. Жай ғана нанды алып қарасаңыз да, мысалы
Бізде жазат енді үкіметтің қаулысы бар, 28-ші қаулыға сәйкес әр неге балаға үлкен адам болсын, бала болсын, күніне қанша грамм нан бәрі жазылған, тамақтың қаншасы болу керек, қалай берілу керек. Соған сәйкес жаңағы бір жылдық объем ескеріліп, бұлар бұл мекемелер жаңағы мемлекеттік сатып алу арқылы бұл нелер сатып алады. Тағамдар сатып алады. Сонда қарасаңыздар, мысалы, барған жерде, бұл жерде біздің жаңағы мына жеке кәсіпкерлерімізге де айтуға болады. Ол кісілер мысалы 500 грамм нан деп жазылып тұрған келісім шарт бойынша 500 грамм нан, ақ нан 500 грамм болса, ол кісілер нанды 350 грамм, 340 грамм нан. Бізге қазір дүкенге кірсеңіз де солай негізі. Сол мысалы 160 грамм нан, 150 грамм әр бір күдін нан жетпейді, грамы жетпейді. Бірақ ол кісілер соған мән бермеген, қабылдау жақта оған қарамаған, содан кейін жаңағы сармай натуральный болу керек, қаймақ жаңағы үй қаймағы секілді болу керек болса, бұл кісілер мерзімі өтіп өткен, бағасы арзан деген секілді тамақты балаларға кеп беріп отырған, оны жаңағы мекеменің қызметкерлері қабылдайға отырған. Көрдіңіз бе? Ал ол жердегі кішкентай балалар айта алмайды. Сыбайлас жемқорлықтың да фактілерінің мүмкін бе? Мүмкін шығар. Мүмкін шығар. Оны тиісті орган. Біз әңгімемізді жалғастырамыз. Бізбен байланысқа шыққан телекөрерменіміз бар екен, қосып жіберейік. Тыңдап тұрмыз сізді. Кім дауыстыңыз? Мен сізге не арыз жазғанмын. ЭСК энергия туралы. 15 жылдан бері маған не төлемейді. Сотқа бер дедіңіз. Сотқа бермеймін, сот мені вообще алып тастады. 24 мың төлейтін еді, онда мен тастады. Мен қайтемін енді, не аламын? Түсінікті ма бұл кісінің сауалы? Жақсы аға, сұрағын түсінікті. Сіз маған келіңіз, или арыз жазсаңызшы, білесіз ғой қай жерге келу керек екен. Сол кезде сізбен сұрағыңызбен дұрыстап құжаттарды қарап айналсамыз. Есіңізде ме бұл кісінің жалпы сізге осындай жаңа? Бізге енді жылдың басынан бастап 61 шағым келген. Былай қарасақ, егер 2022 жылы біз жоқ кезде, біздің Қызылорда ашылмай қалған кезде, біздің Астанаға адам құқықтары уәкілге Қызылорда облысынан 29 ғана арыз болса, биыл біз мына бүгінгі, мысалы бүгінгі дейін 61 арыз келіп отыр. Бірінші кварталда жазуға болады ма, болмайды ма, тіпті соны да білмеді ғой. Міне енді өзіңіз қазір өкіл ретінде отырғаннан кейін осы жерде міне өздеріңіз туралы ақпарат алған адам өзінің жаңа құқығының тапталғандығы жөнінде сіздерге арыздарын, шағымдарын жазып жатыр. Енді бізде бір айтып кететін, біз сот қарауындағы істерге, қарауында болып жатқан істерге біз неміз уәкілеттігіміз жүрмейді. Соны бір ескеру керек. Сот шешім шығарып қойса, немесе үкім шығып қойса соттың үкімімен, ол соттың және оларда конституциялық заңдары бар. Ол жаңағы бізде тәртібі көрсетілген. Соттың шыққан шешімін тек қана жоғары саттағы соттар ғана өзгерте алады, немесе біз алады. Сондықтан сондай істерге біз сондай арыздарды көп келіп түседі бізге, бірақ сондай арыздарға біз тек қана жаңағы заңды түсіндіріп береміз. Кешіріңіздер, біз жаңағы сот шешіміне, сот билігіне кірісе алмаймыз. Оны егер жаңағы сот билігінде біз көрсек, біздің уәкілдің құқығы бар жоғарғы сотқа сот тәжірибесі туралы ұсыныс жасауға. Егер мысалы әр облыста әр бір азаматтық істі әр түрлі қарап жатса, онда біз жазаламыз. Жаңағы уәкіл жазалады жоғарғы соттың төрағасына, осындай түсіндіріп беруіңізді сұраймын деп. Немесе адамның құқықтары бұзылып жатса, заң жаңағы пайдаланыста жүрген заң адам құқықтарын бұзатын болса, онда конституциялық сотқа да беруге құқығы бар уәкілдің. Осы заң талабына конституциялық құқықтарын азаматтарын бұзып жатса сәйкес емес. Бірақ соттың шешімінің заңдылығын ол жаңағы конституциялық заңға сәйкес қаралатын соттар туралы. Негізінен өз құқығын білмеген адам осы құқық бұзушылыққа баруы мүмкін ғой, иә? Осы ретте енді азаматтардың мына құқықтық сауаттылығын көтерудің өте маңыздылығы байқалады. Енді осы ретте қандай жұмыстар бар? Сіздер тарапыңыздан бұндай жұмыстар жүргізілді ме? Біздер, иә, рахмет, біздің тарапымыздан, біздің консул заңның 10-шы бабында жазылған, бізде азаматтармен кездескен кезде жаңағы осы заң талаптарын түсіндіріп береміз, түсіндіруіміз. Мен осы жылдың басынан бастап 15 кездесу өткізіппін осы мекемелермен, оның ішінде жаңағы студенттермен де кездестік, оқу орындарымен барып. Барған жерімізде қай мекемеге мысалы барып
бармайын, сол жерде біз міндетті түрде азаматтардың құқықтарын түсіндіріп береміз. Соның ішінде осындай конституцияға ата заңымызда бірінші бабында жазылған ғой, бізде мемлекеттің ең қымбат құндылығы құқықтары, адамның өмірі және құқықтары мен бостандықтары деп. Соған қадиға, соған сәйкес түсіндіреміз. Содан кейін айтып кететін бір нәрсе, биыл мынау 75 жыл болады. Дүниежүзілік жаңағы адам құқықтары туралы декларация, всеобщий декларация прав человека дейді ғой, орысша айтқан кезде. Соған 75 жыл болады. Ол жаңағы кезінде Эленор Рузвельт 45-ші жылы осы мәселелерді 47-ші жылы көтеріп, 75 жыл адамдардың жаңағы басты құқықтарын жазып кеткен құжат қой. Соған бізде Қазақстан мемлекет тәуелсіз мемлекет болып, соған ратификация жасап қол қойдық. Соны сақтаймыз деп. Дәурен сақтап бергенмін. Міне, мына азаматтық Telegram каналымызға келіп түскен сауалдарды оқиыншы өзіңізге. Азаматтық кодексті мектеп қабырғасынан бастап көптеп таныстыруға жетті сияқты дейді. Немесе арнайы колл-центр нөмірлерін бекітіп, бар болса соны насихаттап, кез келген сұрақ туындаған жағдайда хабарласып, өз құқығымызды нақтылау үшін деген өзінің ұсынысын білдіріпті. Дұрыс ұсыныс. Мен толықтай келісемін. Бізде мынау әділет министрлігінде жаңағы құқықтық түсіндіру колл-центр бар ғой. Сұраққа да көбі мүмкін білмейді. Енді оның құзыретті органдар бар ғой. Өздерінің жаңағы несін, номерларын, телефондарын хабар беріп жатыр. Біз бір айтып кетерін, біз басқа мемлекеттік органдардың несін құзыретіне кірмейміз. Жаңағы әр мемлекеттік мекеме өзін жаңағы тиісті құзыретіне кіретін шараларды атқару керек, адам құқықтарын қорғау керек. Біз тек қана жаңағы адам құқығы азамат жаңағы тиісті мекемелерге барып, олардан әділдік шындық таппаса, сонда ғана біз құқығын қорғауға бірге атсалысамыз. Мектепте құқық сабағы болғаны есімде дейді. Тарих пәнінің мұғалімі сабақ берді, алайда ол кісі ата заңды толық біледі деп айта алмадым. Осы сабақта жетелеп, жіктеп түсіндірсе, құқығымызды күнделікті тұрмыста біраз пайдамызға жарап, өз құқығын білетін сауатты халық көбейер еді деген тағы да ұсынысын айтыпты. Толықты келісемін. Жалпы өздеріңіз осы тарапыңызда бір қандай ұсыныстар, жалпы мектеп қабырғасында осы әр адамның өз құқығын білу мақсатында бір ұсыныстарыңыз бар ма? Оғындай ұсыныстар әлі біз жасаған жоқпыз мектепте. Енді расы керек, біз осы уақытта бізде штат әлі шағын ғана штатымыз бар. Сондықтан біз келіп түскен шағымдарды қарап, жаңағы жабық мекемелерді қарап, сондай жұмыстармен айналысып жатырмыз. Бірақ әлі бара-бара бұндай негізде мектептермен де жұмыс жасап, бір меморандум отырып, осындай тек қана студенттермен емес, мектеп оқушыларымен де барып, конституциялық заңдағы көрсеткен құқықтарын түсіндіруге атсалысуға, иә, біз ашықпыз, дайынбыз. Тағы бір сауал, қазір алаяқтық фактілер көбейіп кетті дейді. Көптеген кісілер осы алаяқтардың құрбаны болып жатыр. Сіздер осындай жағдайға тап болған кісілерге қандай көмек, қолдау бере аласыздар? Өте дұрыс сұрақ. Иә, қазір осындай фактілер көбейіп кетті. Егер бізге кеп шағым мен арыздарын түсірсе, біз осы фактілерге жаңағы тиісті құқықтық органдарға тиісті сауалнамалар жіберіп, не кім азаматтың құқықтарын бұзып жатыр, не себептен бұзып жатқаны туралы жаңағы мәліметтер алып, құқықтарын қалпына келтіруге үлесімізді қосамыз, және қосып та жатырмыз. Таяуда мысалы бір мысал ретінде айтып кетейін, бір зейнеткер апамыз үлкен жасты, жаңағыдай телефон қоңырау шалады, сіз осындай мекеме, осындай жерде біз жаңағы көзіңізді тексеріп, тегін көздірік береміз, сол жерге келіңіз деп. Жаңағы апа сол жерге, үлкен кісі сол жерге барып, көзімді тексертіп алайын деп барса, мүмкіндікті пайдаланды ғой. Енді тегін көздіріп береміз, көзіңізді тексеріп береміз дегеннен кейін барса, ол жерде айтады, жақсы, біз қазір бірінші мынау розыгрыш жасаймыз, сіз 30 жасаймыз, 30-қа қатысасыз, тегін қатысасыз деп, біраздан кейін сіз 1 миллион сертификатын ұтып алдыңыз тегін деп, апаны қуантып, жаңағы карточкасындағы апа мынаған осын жаңағы біраз ақшасын төлеу керек деп 160 мың теңгесін жаңағы апаны аудартқыз алады да, артынан апаға құжаттарды беріп, ол кісінің көзі көрмейді не қойып жатқанын, сол жерде жаңағы кредит дейді ғой, кресло, массажный креслоны кредит қылып оформить етіп жібереді апамыз.
Сонын ол кісі жаңа ешқандай да тегін дүние емес, ол өзі тек сол мүлікті алу үшін, мүлікті алу үшін жасалған нәрсе ғой, жаңағы еще бөліп төлеуге тек мүмкіндік жасап береді. Мүмкіндік жасап берді. Содан кейін ол апа үйіне барғаннан кейін соны түсініп, жаңағы креслосы келеді, ол кресло қараса ондай бағаға тұратын кресло емес, массажный креслосы. Содан кейін бізге келіп шағым жазғаннан кейін біз тиісті құзыретті органдар полицияға жібердік. Жаңағы Алматыдан келген не екен, компания екен. Сол бойынша Алматыдағы неге департамент адам құқықтар жаңағы тұтынушылардың құқықтарын қорғау бойынша департамент бар, сол жаққа жіберіп Қызылорданың тұтынушы қорғау департаментіне жіберген арқасында 3 күн ішінде жаңағы кісілер компанияға хабарласып, апамыздың ақшасын қайтарып берді толықтай. Сондай да фактілер бар. Және ол компанияның болашақта бұл жерде жұмысын жалғастыруға мүмкіндік оның полиция ол тарапында да сіздер бір бақылау ұстап отыратын шығарсыздар. Ол жауап олар айналып жатыр, соған біз қарап отырмыз. Негізінен қандай мәселелерге қатысты арыз шағымдар жиі түсті? Осы жаңа айтып отырсыз ғой, 60-тың үстінде өтініштер, арыз шағым келді. Иә, 61 арыз келіп түсті. Оның үшінші қарауда 48-і қаралды. Оның ішінде 26 арыз бойынша жазбаша түсіндірілді, берілді және 22 арыз оң шешім тапты. Негізгі мына біздің арыздарды лай бөліп кететін болсақ, 5 айдың ішінде келген арыздардың 20 арыз құқық қорғау органдарының тарапынан жаңағы түскен, құқықтарымызды бұзып жатыр деп 20 арыз. 9 арыз соттың шешімдерімен келіспейміз, сот үкімімен келіспейміз деп түскен арыз. Соның ішінде жаңағы алаяқ фактілер бойынша 2 арыз болды, жер дауы бойынша қатысты 3 арыз болды. Жаңағы қорғаушының қорғаншылық органдарының мәселелері бойынша 5 арыз түсті, тұтынушылар бойынша 2 арыз түсті деген секілді, жеке сот орындаушылардың тарапынан да 4 арыз түсіп, осындай арыздар саны бар бізде. Енді атап айтсақ, мысалы құқық қорғау органдарына сәйкес біз 2 адам шағым берді. Шағымдарында ол 2 бір жаңағы больницаның аурухананың есік алдында жатқан металды алып кеткен, 40 мың теңгеден тұратын затын алып кеткен. Ол затты бұлар жаңағы жәбірленушімен барып келісіп, жәбірленуші арыз жазып береді, еш кешірдім, ешқандай неге жауапкершілікке тартпауыңызды сұраймын деп. Алайда бұл екі баланың, екі азаматтың арызын құқық қорғау органдары білмеймін не себептен екенін, жоғалтып ала ма, әйтеуір ол арызды байқамай қалады да, бұл екі жігітті шақырып жауаптарын алып жаңағы қамау, уақытша қамау изоляторы ИВС-қа 2 күн қамап тастайды. Одан кейін қылмыстық істі жәбірленуші екінші рет арыз әкеліп берсе де істі қысқартпаймыз деп сондай жауап беріп, екі азамат бізге келгендіктен біз жаңағы прокуратураға жолдап, прокуратурамен бірге бірлесе отырып осы істі қысқартылды. Татлостарына бойынша ол кісілердің құқықтарын қорғап бердік. Қазір жаңағы осы заңдылықты бұзған тергеушінің үстінен тиісті жауапкершілік, жаңағы дисциплинарный ответственность дейді ғой, сол бойынша соны сол үстінде қарауда қазір. Соны жауап тосып отырмыз. Сондайдарда арыз бар бізде. Бірақ енді мынау біздің мысалы осы 3 айдың ішінде, 5 айдың ішінде атқарған жұмысының ішін бір айтарып кететіндей, ол мынау школа девиантный интернат деген бар Қызылордада, білесіздер. Ол жерде жаңағы қиын балалар соттың шешімімен бір жылға дейін сол жерде комиссия жасалмаған балалар нетеді, сол жерде оқиды, сол жерде өмір сүреді. Сол мектепке барған кезде мен бір анықтаған балалармен сөйлескен бір анықтаған фактор болды. Ол жаңағы балалардың өз өзіне қол жұмсау фактілері болды. Суицид дейміз ғой былайша айтқан кезде. Суицид фактілері болды. Содан кейін балалардың шағымдары болды. Ішіндегі жұмыс, сол мекемеде қызмет атқаратын жұмыскерлер жаңағы сол жақтағылардан қате қылықтар сол балаларға қатысты, қыз балаларға жасалған деп. Бірақ ол фактілер бойынша мысалы қанша алдында тексерулер келіп кеткен, қанша не құзыретті органдар болған, сонда өз өзіне қол жұмсауға итермелеу ғой енді былай тұр. Иә, сол енді жаңағыдай жағдай, ана балалар шыдай алмай айтатын, қорғанышылар жоқ, телефондарын алып алады, телефондары жоқ деген секілді. Соны біз, мен барып қарап жай ғана балалармен сөйлестім. Балалар қалдарыңыз қалай, мына жерде тамақ
ұнай ма, ұнамай ма деген секілді, ешкім тиіспей ма деген секілді сұрақ қойған кезде, осындай жауап берген кезде, енді мен де бас кезінде сенбей қалдым, осындай бола ма екен, неужели бізде Қазақстанда, қазіргі осындай, жаңа Қазақстанда осындай фактілер бар деген секілді. Бірақ жаңа фактілер анықталғаннан кейін, сол бойынша тиісті құзыретті органдарға жібердік, жолдадық. Бұл жерде қол көтеру ма негізінен балаларға? Қол көтеру де болған ғой, қол көтеру, содан кейін жаңағы балаларға сұныс, дұрыс емес сұныстар айтып, қыз балаларға, комиссиялық болмаған қыз балаларға қойды. Сондай фактілер болған, сол бойынша тиісті шаралар қолдану үшін біз мына облыс көлемінде жібермек, облыстық прокуратураға, облыстық жаңағы полиция департаментіне, білім басқармасына ол кісілер комиссия құрып барып, сөйлесіп, бір жауап берді, я жауапкершілікке тарттық, бірақ анықталмады деді. Оған біз келіспей, Астана арқылы, жаңағы адам құқықтары уәкілінің біздің бастығымыз арқылы шығып, бас прокуратураға қайтадан жазып, қайтадан көтергізіп, қазіргі таңда жаңағы қылмыстық кодексінің 123-ші бабымен және 140-ші бабымен қылмыстық істі тіркетіп, қазір қарау үстінде жатыр. Қарап жатыр. Сондықтан сондай да фактілер бар. Мына біз облыс көлемінде шешімін таппаса, жаңағы Астана арқылы, өзіміздің басшыларымыз арқылы, жаңағы бас прокуратураға, жаңағы ішкі істер министрлігіне шығарамыз. Нәтижелі жұмыстардың бір қатары ғой. Бір қатары, иә, атқарылып жатыр. Мына сіздердің мекемелеріңіз қай жерде орналасқан, қалай байланысқа шыға аламыз? Арнайы сайты, байланыс телефоны бар ма дейді біздің телекөрермен? Біздің мекемеміз Қызылорда қаласы, Абай даңғылы 52-ші үйде, ол қазіргі облыстық әділет департаменті, соның 4-ші қабатында 409-410 кабинеттерде орналасқанбыз. Сайт бар біздің жаңағы, біз жаңағы Инстаграмда да, Фейсбукта да бармыз. Өзіміздің және де неде Егофта да сайтымыз бар. Арыз шағым берсе келіп бере алады, немесе менің жаңағы ұялы телефонымда сайттарды бәрі жазылған. Сіздің ұялы телефоныңызды, егер маған телекөрермендер осы хабардан кейін жеке нөміріңізді сұрап жатса, беруге рұқсат. Иә, рұқсат. Тағы бір телекөрерменнің сауалы, қаңтар оқиғасы кезінде қамауға алынғандардың құқықтары қаншалықты қорғалуда? Сіздердің араласуларыңыздың үлесі қандай бұл іске дейді? Өте дұрыс сұрақ, бірақ өкінішке орай қаңтар оқиғасы бойынша бізге ешқандай шағым арыз келіп түскен жоқ. Бұл біз көрдіңіз бе, егер жаңағы шағым арыз келіп түссе, арызды тіркеп қарауға бастаймыз, немесе жаңағы қоғамға өте маңызды жаңағы дау туып жатқан сұрақтар болса, адам өз-өзін қорғай алмайтын адамдардың құқықтарын қорғаймыз да. Бұл қаңтар оқиғасына сәйкес сұрақтар болса, келсін жаңағы Абай даңғылы 52-ші мекемеге келсін, өтініш арқылы арыз шағымын тапсырсын, біз оны жұмысқа алып қараймыз. Тағы да сауал телеграм каналға кеп түскен, отан алдындағы әскери борышын өтеуге тірі барып, өлі қайтып жатқан жағдайлар өте көп. Әскердегі тексеру жұмыстарын күшейту қажет, тек бір мезеттік тексеру жарамайды, сарбаздар мен құпиялықты сақтай отырып сөйлескен жөн дейді. Дұрыс айтады. Бұл да қазір қоғамда өте өзекті мәселе болып тұр. Бұл бойынша да жұмыс бізде жоспарда бар жасау. Әлі барған жоқсыздар? Әлі, бірақ өкінішке орай барған жоқпыз. Біз жаңағы жабық мекемелерге, жаңағы түрмедесі. Бұл төңіректе сіздерге арыз шағым да келіп түскен жоқ? Келіп түскен жоқ. Мүмкін халық әлі білмейтін шығар, сондықтан шығар, әлі келіп түскен жоқ. Келіп түссе біз міндетті түрде бұмен айналысамыз. Адам құқықтары жөніндегі уәкілдің Қызылорда облысы бойынша өкілдігіне жүгінген болатынмын. Білікті мамандардың арқасында мәселемді шешіп, бұзылған құқымды қалпына келтіріп берді. Еңбектеріңіз абыройлы болсын. Осындай халықтың қамын ойлайтын мамандарымыз көп болса екен, сіздерге алғысым шексіз деп өзінің алғысын жолдапты телекөрерменіміз. Және бір сауал, қазіргі зона отдыхаларға дейді, өз тамақ суымен кіруге тыйым салатын дейді. Ол тұтынушы құқығын бұзу екен. Осы заңды біз енді білдік, ал сол кәсіптік нысандарда ілініп тұрған қағаздарды көрмейсіздер ме, тексермейсіздер ме дейді. Түсінгенім, өз тамақ суымен кіруге тыйым сала алмайды дегенді айтып отыр. Ол айтып жатыр, дұрыс айтады. Қазір ол кісі билетке жаңағы ақшасын төлегеннен кейін өзінің жаңағы суы болсын, тамағы болсын, жекеменшік суы ғой, ол қайда кіремін десе кіруге құқығы бар.
Енді бірақ ол жаңағы сұрау салауда. Ең басты кіру біле құнын төлесе, құнын төледі, ол иә, соған сәйкес кіре алады. Бірақ енді жаңағыдай неге ол жазулар тұр дегенді біз енді біздің құзыретімізге ол. Бірақ осыған дейін көп жерде осы құқық шектеліп келді азаматтардың. Яғни сіздердің мына жаз мезгілінде ертең тексерістеріңіз жаңа баруларыңызда көбейін деп тұр ғой. Тексереміз деп айта алмаймыз дедіңіз ғой. Иә, біз тексермейміз. Біз тек қана барып адам құқығының сақталуын қараймыз. Адам құқықтары сақталып жатыр ма, сақталмай жатыр ма? Осы қойып жатқан сауалдар сіздерге өздеріңізге негізге ала отырып, жаз мезгілінде бір барып көруге, көз жеткізуге болады ғой. Бұл біздің басқа да тиісті не бар ғой, құзыретті органдар бар ғой. Солардың құзыретіне жататын нәрсе ғой ол. Ал егер жекелей арыз жазып, нақты бір... Жекелей болса, нақты онда келуге болады. Соны ал егер, мәселен, жаңағы демалысқа барып тұрып, азамат өзінің құқығының шектеліп тұрғанын көрді, яғни кәсіпкер тарапынан кіргізбейміз деді тамағын алып кіруге, сол кезде сіздің телефоныңызға хабарласып, ол кісі осы мәселенің шешіп беруін сұраса, сіздер шұғыл әрекет жасай аласыздар ма? Шұғыл әрекет болған кезде енді... Бұл жерде бұл фактілер анықтау керек, фиксация жасау керек. Біз иә, арыз шағымсыз мен тағы да айттым, ол жеке кәсіпкер, оның да өз құқығы бар қорғалатын. Соның кейін біз негізгі ең басты мақсатымыз біздің адамның қайсы құқықтарын қорғау болады. Өмір сүруге, ұрып соғудан, зомбылықтан деген секілді. Бұндай жаңағы бұл енді басқа да маңызды емес құқықтар деп айтсақ, второстепенный права ғой енді. Жаңағы мен бір жерге барып демалайын деп ем, ол жерге тамағымды алып кірейін деп ем деген секілді жерлерде бұл енді тиісті құзыретті органдарда бар. Соларға да сәйкес бере алады. Біздің эфирдегі уақытымыз шектеліп келе жатыр екен. Тағы да сауалдар бар, мен оқып өтейін. Сауда орталықтарында кейде әйел адамдарының сумкаларын тексеріп жатады. Осы әрекет қаншалықты заңды? Жоқ, енді сауда орталық болғанда ол бәрі көбінесе жеке меншік сауда орталықтары. Сауда орталық жеке меншік болғаннан кейін жеке меншіктің жаңағы иесі өзі тәртіп орнатылады. Кім сауда орталығына, оның сауда орталығына кіре алады, кім кіре алмайды деген секілді. Бірақ ал үлкен сауда орталықтарында, үлкен сауда орталықтарында жаңағы өзінің ережелері бар, бірақ ол сумкасын көрсеткенде ішіндегі заттарын шығар деп айта алмайды. Жай ғана жаңағы бір қауіпсіздік үшін тексеріс болатын шығар. Ал былай жаңағы тінтетіндей құқықтары жоқ ол кісілердің. Қызылорда облысында осындай адам құқығын қорғайтын мекеме ашылғанына қуаныштымын. Еңбектеріңіз абыройлы болсын деген рахмет. Өзінің тілегін жеткізді. Және бір көрерменіміз, ішкі істер бөлімінің қызметкерлері көшеде қарапайым келе жатқан адамдарды тоқтатып, қалтасын тексеріп жатады. Бұл қаншалықты заңды? Ол енді егер ешқандай құқық бұзбаса азамат, және де оның қалтасын тексеруге заң көлемінде хаттама толтыру керек, содан кейін куәгерлер болу керек тексеру үшін де. Бізде осы таяуда осындай бір фактілер болды. Біз неге жаңағы мониторинг социальных сетей дейді ғой қазіргі кезде, соған мониторинг жасап отырамыз, қадағалап отырамыз. Жаңағы қоғамда жаңағы наразылық туғызған фактілер болса, сол фактілер бойынша біз жаңағы анықтаймыз да, тиісті сауалдар жіберіп, шара қолданған жолдаймыз. Таяуда бізде бір TikTok жүйесінен мен де байқап қалдым, түн ортасында полиция қызметкерлері бір кәмелетке жасқа толмаған баланы тоқтатып, соның қалтасын жаңағы шығарып қарап жатты. Сол фактілер бойынша біз анықтап, тиісті облыстық полиция департаментіне ұсыным жібердік. Бұл заңсыз әрекетті жасаған нені қызметкерді анықтап, өйткені оны біз білмейміз ғой кім екенін, анықтап, иә, тиісті шара қолданыңыздар деп. Сол ұсынысымыз қаралып, жаңағы тиісті қызметкер анықталды да, соған шара өздері басшылар шара қолданды. Ондай әрекеттерді біз де қарап отырамыз. Негізі Дәурен сақтап берген ұлы, жалпы қазақ деген өзі бір сондай сабырлы халықпыз ғой, көп нәрсеге даурға бермейміз. Мысалы қызын алып қашса, ол енді біздің салтымызда бар дүние, сондықтан оған бір үндемей қоя салуға бармыз. Мына күйеуінен таяқ жесе, біздің енді өлмей жүргендер көп қой, қанша таяқ жесе де деп тағы да бір сабырлық сақтаймыз. Бірақ осындай жағдайлардың бір сабырлықтың соңында көп жағдайда бір қайғылы жағдайларға душар қылып жатқан фактілер бар. Сіздіңше біздің қайсы әрекетіміз дұрыс, қайсысы бұрыс? Бізге айтып беріңізші. Енді мен заңгер болғандықтан мен өзім жеке ойым, сабырлық сақтау дұрыс емес. Енді бізде ата заңымызда да 17-ші бапта жазылған ғой, адамның қадір қасиетіне қол сұғылмайды. Ешкімді азаптауға, оған зорлық зомбылық жасауға, басқа да қатыгездік немесе адамның қадір қасиетіне қорлайтындай
жабыр көрсөтүүгө кугу жок. Бир мынау шетелдик жанагы драматургдун айткан сөзү зор, Бернард Шоудун айткан сөзү бар экен. Эң үлкөн кылмыш бул жазасыздык деп. То есть самое большое преступление это безнаказанность дейт. Эгер тийисти шара колдонуп, тийисти убактында жанагы шара колдонмаса, ул адам өзүнүн жанагы жасаган саракетине жооп бермесе, ул ары карай жасай берет. Сондуктан ондай нерсени жана казакка салып чыдамоо керек. Эч кимге жанагы кичинекей кезден балдарыбызга биз үйрөтүү керекпиз. Үйдөн баштап тарбия өткөн кезде сен жеке тулгасың, сен азаматсың, сени эч ким укугу жок. Саган жанагы кол жумсоого немесе кадыр касиетине кол сугууга аброюн түшүрүүгө деген секилди үйдөн баштап тарбиялап отурсак, сонда менин оюмча биздин азамат менен азаматтардын кичине жанагы укуктук сабаты ашылып, жанагы мындай нерсеге жол бермөөчү. Эфирибиздин соңунда сабалнаманын натыйжеси менен тааныштырып өтөйүн. Өз кугуңузду коргой аласыз ба деген сабалнама жүргүзгөн эдик. Бизге осы сауалнамага катышкан респонденттердин 56% ия деп жооп берипти. Бул кубантарлык. Бир кубантарлык 56%. Жок 22% жана 22% укукту коргоо ал мүмкүн эмес депти. Энди өзүңүздүн оюңуз. Жок, бизде азыр кудайга шүгүр азаматтарыбыздын көзү ашык, укуктарын билет, коргой алат. Азыр жанагы 56% болуп тур го. Бул 56%дан да мен жогору деп ойлойм. Өткөнү азыркы кезде биз жанагы укуктук мемлекет куруп жатырбыз. Кезинде бир Отто фон Бисмарк айткан го. Жаман заңдар менен, бирок жакшы шенеунук орундайтын адамдар менен жанагы укуктук мемлекетти куруп, мемлекетти башкарууга болот. Бирок эгер орындайтын заңды орындайтын адамдар жана шенеуниктер жаман болсо, эч кандай жакшы заңда болушпайт деп. Сондуктан биз мына жерде биз заң жаман, не заман жаман демөө керекпиз. Биз өзүбүз аракет этип жан таласуу керекпиз. Ошо заңдарды сактайк, укуктук сабаттылыкты көтөрүүгө. Жалпы адамдын бул эң басты кундулугу жалпы коомдун. Бул адам жана адамдын айтып өттүк жана укуктары, бостандыктары, укугумуз тапталмасын. Сиздердин жумуштарыңызга табыс тилейбиз. Нәтижелі көрсеткіштер көбейсін. Әңгімеңізге рахмет. Қадірменді көрермен, біз әңгімемізді осы жерден үземіз. Келесі сейсенбіде тікелей эфирден жүздескенше аман сау болайық.